Тараздағы тәртіпсіздік кезінде 30-дан аса кәсіпкер шығынға батты. Орталық алаңдағы қақтығыста 300-ге жуық адам зардап шегіп, медициналық көмекке жүгінген еді. Солардың бірі полиция қызметкері Нұрсұлтан Қозиев, екі жерден оқ тиіп ауыр жарақат алған. Қазір ол сауығып шыққанымен денесіндегі оқ әлі алынбады. Қаңтар оқиғасынан кейін 3 ай өтсе де Нұрсұлтан толық айыққан жоқ. Денсаулығы жарамайтын болғандықтан әзірге үйде, жуырда оған операция жасалуы тиіс. Қаңтардағы дүрбелең кезінде орталық алаңда болған полиция инспекторы әлдекімдердің оқ жаудырғанын айтады. Атылған оқтың біреуі жамбасына, екіншісі арқасына тиген. Оқ тиген кезде де бірінші кезде сезілген жоқ та оқ тиген. Білген жоқпыз. Одан кейін барып ары қарай жүріп кеттік. Содан кейін барып мен сезе бастадым, арт жағымда жып-жылы болып кетті. Қана батқан. Сөйтіп машинадан түсіп көрейін деп едім, машинадан түсейін деген кезде аяғымды тіресем, уже аяғымды тірей алмадым да жамбасым. Аха, аяғым сезбеді. Содан кейін барып білдім мына жерге жамбасқа оқ тигенше. Нұрсұлтан полиция қызметінде 2013 жылдан бері жұмыс істейді. Әкесі де осы саланың ардагері. Отбасында інісі екеуі әке жолын жалғап ел тыныштығын күзетуді мақсат еткен. Жаппай тәртіпсіздік орын алған күні қосылын уайымдап түн ұйқысын төрт бөлген анасы бейбіт өмірдің қадірі бәрінен биік екенін айтады. Қаңтар оқиғасы біздің жанұямыз үшін өте қиын жағдай болды. Жалғыз біз емес, бүкіл қазақстандықтар үшін оңай болған жоқ. Бейбітшілік заманда балаларымыз ешқандай жаманшылық көрмесе екен деп тілейміз. Қаңтар оқиғасы кезінде өңірде 7 ғимарат бүлінді. 5 нысан жуырда жөнделіп бітеді. Құрылыс жұмыстарына 5 миллиард теңгеге жуық қаржы жұмсалды. Зардап шеккен нысандардың барлығында құрылыс жұмыстары қызу жүргізілуде. Мәселен, Жамбыл облысы әкімдігінің ғимараты 95% аяқталды. Қазір жиһаз орналастыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қақтығыс салдарынан 30-дан аса кәсіпкердің жұмысы тоқтап, оларға мемлекеттен өтемақы берілді. 300-дей адам медициналық көмекке жүгін. Бүлік салған 2000-ға жуық күдікті ұсталып, оның 120-сына қылмыстық іс қозғалды. Ал полиция қызметкерлері қылмыс жасап, ізін суытқандарды іздеуді әлі де жалғастырып жатыр. Жамбылдан Нұрдос Болатұлы, Ғани Айдарқұлов, Қазақстан ұлттық телеарнасы.